Достар, сәлем, сәлем барлықтарыңызға. Сәлем, достар! Біздің арнамызға қош келдіңіздер. Өздеріңіз описаниядан көріп келгендей, бүгін бізде арнада 100 задания челленджін түсіріп жатырмыз. Өте қызық видео болайын деп тұр. Видеоның соңына дейін бізбен бірге болыңыздар. Қиын тапсырмалар дайындап қойдым. Соны орындауға дайынсыңдар ма, Заңғар, Кәусар? Ал онда бастаймыз, кеттік. Ал, достар, біз бірінші тапсырманы орындайық деп жатырмыз. Бірінші тапсырма бізде мына лимонды қабығымен қосып бірге жеп қою. Өте қиын болайын деп тұр, әсіресе Заңғарға. Заңғар бізде лимонды, былайша айтқанда, мүлде ұнатпайды. Қазір реакцияларын көреміз. Достар, бізбен бірге болыңыздар. Ал таңдаңдар. Бір бір барынша жұқа қылып турадым мен, міне. Бір бір лимонды алыңдар. О, қара, Кәусар, қара, дым реакция жоқ бетінде. Заңғарды қараңдар, мә, Заңғар қыш қыш қышқылдыны тағы да жеймін деп тұр. Мә, Кәусар, Кәусарды қараңыздаршы, как будто алма ма, тәтті бірдеме жеп тұрған сияқты болып тұр ғой. Заңғар, давай. Негізі бір біреу жеу керек болған, Заңғар, екіншісін жемесең де болады. Кәусар ол жейінші деп өзі алып жеді да. Так, бірінші тапсырманы екеуі де өтті. Қалай, қиын болды ма? Кәусарға дым қиын болған жоқ, иә, тапсырма? Заңғар, қалай лимон? Жаман. Қышқыл. Қышқыл, иә. Ал, достар, бірінші турдан екеуі де өтті. Енді екінші тапсырмаға көшеміз. Достар, кезек екінші тапсырмаға да келіп жетті. Екінші тапсырмада Заңғар мен Кәусардың қазір аяғын мына скотчпен байлап қоям. Сөйтіп олар арғы бетте, мына мен тұрған бетке шейін жерге жатып, жылжып келу керексіңдер. Так, міне, скотчтар жатыр. Кәусар. Так. Так, полный скотч тапсаймыз. Так, Ә, ана челленджге бекер қатыстық қой. Болды, скотчтарды. Тапсырмаға дайын, аяқ қолын скотчпен байлап қойдық. Енді секіріп ана орындарыңа барып тұрыңдар, арғы бетке барыңдар. Абайлаңдар, абайлаңдар. Тапсырманы орындауға дайынсыңдар ма? Иә. Енді абайлап жерге жатасыңдар. Абайлаңдар. Сөйтіп жол абайлаңдар. Енді жылжып мына мен тұрған жерге келу керексіңдер. Қалай тапсырма? Бізбен ертең жетеміз ғой. Кәусар, давай, давай. Жылжысай, Заңғар сияқты істесей. Мә, Кәусар, сен тапсырманы орындай алмайтын сияқтысың ғой. Бүгін жетеді. Заңғар, Заңғар келді почти, Заңғар келді. Сәл қалды, иә, мына жерге шейін. Болды. Енді Кәусарды күтеміз. Сал, Кәусар, давай, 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 давай. Давай. Заңғар сияқты жылжып келсей. Қалай? 2 күннен бұрын жететін шығармын. Олай домалау жоқ, Кәусар. Артқа, артқа. Жылжып, жылжып кел, жылжып. Давай, давай, давай. Просто маған задание беруге қорқып тұрмын да. Кәусар келе алмаса, мен там. Чё? Давай, Кәусар, Кәусар. Жылжы, жылжы. Мен жылжамын. Сәл қалды, Кәусар. Болды, артпен ба, алдымен ба. Ол Кәусар жеттің. Болды. Екінші тапсырманы да Кәусар мен Заңғар орындады. Мамаға. Ал, достар, біз үшінші тапсырмаға да келіп жеттік. Үшінші тапсырма ол мына бананды қазір алады да, мынандай қызыл бұрышқа батырып жейді. Бұл жгучий мынандай красный перец. Қалай сендерге тапсырма? Жемеймін дейді. Негізі не, тапсырманы орындамаймын деп шығып Жеуге кетуге де болады, иә. А то мен. Иә, зато заңғартады. Так что ойлан. Так, міне. Так, жете ма? Жетеді. Ал, банандарыңды алыңдар да. Мына бұрышқа екі рет батырып жеу керек. Көзіңді түрін қара. Батырамыз, сосын жейміз. Иә, сөйтіп екінші рет. Қабығын аршып, Кәусар, бірақ. Аршып алыпсыңдар. Ал, давай, давай, батыр. Батыр, батыр, Кәусар, кәне. Нормально ма? Заңғар, көп батырып алдың ба? Ал, қазір түрлерін көреміз, реакциясын. Сен жейсің. Ащы ма? Су әкеліп қоймаппыз ғой мына жерге. Кәусардың өзі қиналып, мен мынандай болсын. Не болды, Кәусар? Ащы ма? А. Қалай? Көп батырып қойдың ғой сен, заңғар. Кәусар екінші рет батырып жеп жатыр уже. Қалай банан с красным перцем? Жаман. Заңғар, сен екінші рет батырдың ба? Екіншісін аш кішкене батырамын. Су алып іш, Кәусар. Нормально ма? Ал, давай. Ужас. Аузың үш андай болып жатыр ма, күйіп, от болып жатыр ма, заңғар? Үшінші тапсырманы да Заңғар мен Кәусар өтті. Біріншісінде ащы болды да, сөйтіп аузым үйреніп кетті ғой. А, жеген кезде ма? А маған ащы болды. Заңғар, өйткені көп батырып жібердің, иә, сен. Так, осымен үшінші тапсырмамыз аяқталды. Біз төртінші тапсырмамызды бастаймыз. Төртінші тапсырма бізде: қазір Заңғар мен Кәусар ауыздарына мына суды ішіп толтырып алады да, мен мына жақтан өте күлкілі видеолар қосамын. Ол ауыздағы суды түкіріп салмай, барынша көп ұстап тұру керек. Ал, кеттік. Так, қайсысын қосамыз? Мынаның любой біреуін қосайық, иә. Қазір реакцияларын көреміз Кәусар мен Заңғардың. Толтырып алдыңдар ма ауыздарыңа су? Өте қызықты видео болып жатыр, күлкілі видеолар болып жатыр. Кәусар шықты. А, бар ма аузыңда? Түгел түкіріп жібермедің ғой, иә? Аузыңда су бар ғой. Так, маған күлкілі болып тұр сол видеоны қарап. Болды ма, Заңғар? Невозможно ғой көмек. Барлығын түкіріп жібердің, иә? Кәусар, бар ма аузыңда су тағы? Қанша ішіп алғансың су? Ой, кілемнің бәрін су қылдыңдар ғой. В общем, төртінші тапсырманы Заңғар мен Кәусар өтпеді, иә. Екеуі де аузындағы суды түкіріп салды. Так, осымен төртінші тапсырма аяқталды. Достар, біз бесінші тапсырманы орындайық деп жатырмыз. Бесінші тапсырма бізде: қазір Заңғар мен Кәусар мына пиязды ауызбен аршу керек. Өте қиын тапсырма болып тұр. Так, қорықпаңдар, сыртын жудым. Мә, Кәусар, мә, Заңғар. Ал, бастаймыз. Ашыңдар, ал, аршыңдар. О, молодец, Кәусар. Жоқ, аршисың ары қарай ананы. Қалай? Болды ма? Жоқ, болған жоқ. Ана аппақ болу керек қой, ана сыртындағын ашсай. А, мынау ма? Мама, түрлі түрлі задание тауып аласыз ғой сондай қиын қиын. Так, Заңғар мен Кәусар болайын деп қалды пиязды ауыздарымен аршып. Желкеніп отыр екеуі де. Тоқтаймыз ау че-то. А? Тоқтаймыз. Сәл қалды. Қолмен емес, Кәусар, ауызбен дедім. А? Дағыны ашу керек әлі. Да, болды, Кәусар. Молодец, Кәусар тапсырманы орындады. Кәне, сыртын көрсет. Не, қабығының бәрін аршыды. Енді Заңғар қалды. Сәл қапты ғой, Заңғар, саған да. Иә, кішкене. Қолмен көмектесуге болмайды, ауызбен. Қолмен оңай болады. Тапсырма ауызбен аршу деп тұр. Болды, почти бопсың ғой, Кәусар, Заңғар. Бесінші тапсырманы екеуі де орындады. Ауыздармен аршыды пиязды. Молодцы. Ашып кетті ғой. Қолыңмен ұстамасай, көзіңнен ашмағанда пияз ашытады ғой. Бесінші тапсырма Заңғар мен Кәусарға ұнамады, қиын болды дейді. Көзіміз ашып кетті ғой. Пияз сасып кеттік қой біз. Ал алтыншы тапсырмаға дайынсыңдар ма? Жоқ, мама, жоқ. Мама, осымен тоқтатайықшы. Осымен тоқтатайық дейді. Ал достар, біздің бүгінгі видеомыз осымен аяқталды. Сіздерге ұнаған деген ойдамыз. Ұнаса, лайк басып, комментарий жазып, достарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыздар. Біздің арнаға міндетті түрде тіркеліп кетіңіздер. Келесі видеода кездескенше сау болыңыздар.